Қыздарға әсемдік жарасады, сұлулық әлемді құтқарады. Біздің ендігі тақырып сұлулық туралы. Тақырыпты талдауға белгілі визажист еліміздегі барлық танымал тұлғалардың бетін әрлеуші сандуғашты, яғни Санди Бексырғаны шақырдық. Хош келдің, Санди, ана мен бала бағдарламасына төрлетіңіз. Өте қуаныштымыз, мінекей. Сізге сыйлығым бар. Ой, қандай мінекей, Сандидің қолынан бір керемет. Бұның ішінде енді әдемі косметика шығар. Әтір иісі бар. Әтір иіс дейді, рахмет. Ұлы ақын Қадыр Мырзалиннің мына өлең шумақтары есіме түсіп отыр. Әдемі қызды көргенде ақылды қызды аяйсың деген өлең шумақтарымен келісесің бе? Келісемін. Жалпы әдемілік деген, сұлулық деген не? Сіз үшін? Мен үшін тек қана сыртқы келбет емес, ішкі жан дүниесі сұлу болу керек деп ойлаймын арулардың. Өйткені ішкі жан дүниесі сыртынан шығып тұрады менің ойымша. Бірақ біз соны ішкі жан дүниесін әдемілеп көрсететін әрлеушілер бар қазір. Соның мамандығын таңдап, сондай қыздарды әрлеп, әсемдеп, әлемге сұлулық береміз деп ойлаймын. Жақсы. Боянбаймын, мен табиғи сұлумын дейтін жандар жоқ емес, бар. Ондай жандарға не деп айтасыз? Ондай жандарға айтарым, енді анда-санда бәрбір боянады, тойға барғанда, өздерінің жанияларымен суретке түскен кезде, сол кезде бәрбір келет бізге. Бір рет келу керек деп ойлаймын бізге. Бір рет келгеннен кейін? Бір рет келгеннен кейін, одан кейін өмір бақи бізбен бірге. Көп рет келетін болады дейсіз ғой. Я, құрметті көрермен, Санди Бексырға, бұл есім жалпы қазақтың мынау бет әрлеуші дейміз, сән әлеміндегі бір ерекше есімдердің бірі. Неге олай айтам? Себебі мен үнемі Сандидің өзіне де айтамын, қазақ қыздарының ішінен суырылып шығып, өзінің осы бойындағы талантын өзі ғана пайдаланбай, мектеп ашып, шәкірт тәрбиелеп, Сандидің шәкірттері біздің Қазақстан Республикасының түкпір-түкпірінде өте көп және шетінен мықты деп айтсам, мен қателеспеймін. Шәкірт тәрбиелеу, мектеп ашу ол оңай іс емес. Сондықтан да сіз өзіңіздің шеберлігіңізді көпке дәлелдеген мықты сәнгерлердің алдындағы жансыз. Рахмет. Әлеуметтік желі арқылы сіздің бүкіл әлемге есімі әйгілі Дженнифер Лопестің концертіне барып, өз қолыңызбен гүл шоғын ұсынған керемет сәтіңізге тамашалап куә болдық. Бұл сіздің арманыңыз ба, әлде жалпы армандарымның бірі деп айтсам? Армандарыңыздың бірі. Дұрыс. Орындалды, е? Орындалды. Қуанышымда шек жоқ. Иә, сол туралы әңгімелеп берсеңіз. Ол концертке баратын кезде мен гүл алып, дайындалып, көйлек тіккізіп. Ол көйлекті сыйладыңыз ба? Жоқ, сыйлай алмадым. Келесі жолы міндетті түрде тағы да бір концертіне барам деген ойдамын. Өйткені мақсатыма жету үшін әлі көп белестер өту керек. 3 сағат бұрын бардым концертке. Елдің бәрі келмей тұрып, бірінші кіріп алдым алдына отыру үшін. Өйткені фан зона деген адам көп болады, ол жерде қысылысып, жаңағы итеріп, сондай бір жағдайлар болуы мүмкін, сол үшін ерте келдім. Одан кейін ең соңда соңғы ән айтатын кезде бір қырымен маған қарап тұрған сияқты болды. Сол кезде гүлді көтеріп, жылап тұрғанымды көріп, алмайды деп ойладым мен. Сөйтіп мен маған қарай келіп, рахмет, өте қуаныштымын деп келіп, күлімді өзі отырып алып кетті. Сіз ол кісіні сұлулықтың эталоны деп айта аламыз? Иә, айта аламын. Өте өз күшімен барлығына жеткен, сол кісіге қарап шаршағым да келмейді, өйткені жасы 48-ге келсе де шапқылап жүгіріп жүр. Сол көп жерде бір мотивация береді. Жалпы біз білеміз, өзіңізде өз күшіңізбен осы Санди Бексырға деген есімді мойындатып, дәлелдеп, танымал ету үшін өз күшіңіз, өз еңбегіңізбен жеттіңіз. Өз сыр құпияңызбен бөлісе отырсаңыз, неден бастадыңыз? Жалпы өзіңіздің өмірде ойладыңыз ба? Осы сән әлемінде бет әрлеудегі ең алдыңғы қатардағы қазақ халқынан шыққан мықты қыздардың алды болам деген ой? Мен шыны керек ойлаған жоқпын. Бұның бәрі аяқ астынан болды. Анамның қалауы бойынша осы мамандықты таңдадым. Негізі мен дизайнер, жаңа киім үлгісінен оқығанмын.
өзім сурет салам, академияны бітірген, бірақ анамның қалауымен бұл сенің өзіңе керек зат. Сен өзің де әдемі болып жүресің, жұмысыңды да істейсің, ақшаңды да табасың деп айтқаннан кейін тыңдап оқығанмын. Содан кейін менің ұстазым мені көріп, өзімен бірге жаңағы съемкаларға алып жүрді. Сөйтіп жүріп әншілердің ортасына түстім. Менің ойымша алдыма қойған мақсатым дизайнер болғым келген бала кезімнен. Бірақ ол арман әлі де бар шығар? Иә, бар. Алдағы уақытта жүзіне асатын шығар, иә? Сол ойлап жүрміз енді, Алла қаласа, алдағы уақытта сол арманымды орындасам ба деп. Ал енді табысты болудың, үздік болудың, сұранысқа ие болудың сыр құпиясы неде? Оның ерекшелігі, менің ойымша, еңбектің арқасы таза. Ең бірінші, Алла Тағаланың адамның басына берген бағы деп ойлаймын. Әрбір адам басына бақ қона бермейді. Сол қонған бақты ұстау керек, өзінің уақытысымен ұстау керек, қарапайымдылық болу керек деп ойлаймын. Қанша адами қасиет, яғни адами қасиет болу керек. Неге барлық жұлдыздар қазіргі тілмен айтқанда сізді қалайды, сіздің бояндырғаныңызды қалап тұрады? Не бір құпия? Сіз сол өзіңіздің қарапайымдылық, адамгершілігіңізбен олардың жүрегін жауладың деп айтасыз ба? Мен солай ойлаймын, өйткені талантты визажистер өте көп қой. Көкіректерін ұрып, мен деген, мен өзімді мен ғана талант деп айтамын. Біздің Қазақстанда өте көп талантты визажистер бар. Олар іздену керек, оқу керек. Мен әрдайым бір жұмысымды бітірсем, ары қарай басқа жұмыс тауып тұрамын. Шаршамаймын, жұмыс істегім келіп тұрады. Әншілерге түнде сағат 3-те жатса да жауап беремін. Таңертең сағат 6-да визажист керек десе, тауып беремін қай қалада болса да. Оның бәрі менің ойымша ол еңбекпен жаңағы адамгершілік, әншілерге деген менің алғысым шексіз негізі. Сол кісілердің арқасында халыққа танымал болдым. Ол үшін әрбір әншінің жаңағы әнші өлең айтқан кезде, концерт берген кезде өзім бояндырғым келеді. Жұмысымды жақсы көргендіктен деп ойлаймын өзім. Енді сіздей маман келіп тұрғанда әрине біз бір кішігірім мастер-класс сізден болсын. Көрсетіп берейін, иә. Иә, міне ана мен бала төрінде бізде бір тамаша әдемі сұлу қызымыз келіп отыр. Бұдан да сұлуландырып өзіңіздің бір тәжірибеңізді көрсетіп жіберсеңіз. Иә, мен бір күндізгі макияж көрсетіп берейін. Күндізгі күнделікті, иә? Күнделікті, әрбір макияж бөлінеді ғой. Күнделікті, яғни күндізгі уақытта ол бір макияж, ал кешкі сәнді тойларға, жиындарға ол екінші макияж. Ол әрине бояуды көп талап етеді, қаттырақ. Бұл жерде күндізгі жаңағы жиналыстарға баруға болады. Баласын жаңағы мектепке апарып алып келетін, өз өзінен ұялмайтындай жаңағы табиғи сұлулығын көрсетіп тұратын күндізгі макияжды. Жақсы. Сондай-ақ енді өзін өзі бояу, өзін өзі дайындап, әдемі сәнді кештерге болсын, қандай жағдайда болмасын, өзін өзі әрлеуге үйрену үшін ол міндетті түрде маманнан сабақ алу керек пе? Әлде интернет желісі арқылы тамашалап отырып ақ өзі үйренуге бола ма? Интернеттен де үйренуге болады. Менің 12 сабағым бар қазақ тілінде. Жаңағы өзім түсіндіріп, бірінші сабақтан 12 сабаққа дейін қас үлгісін дұрыс бояуды, ауылдағы жаңағы жағдайлары жоқ қарапайым семьяның қыздары болатын болса, содан бастаса болады ең бірінші сайттан. Одан кейін ақырындап бізге келсе де, біз қазір инстаграмда қайырымдылық қорын жасап жүрміз, жаңағы балалар үйіндегі. Яғни сіздің парақшаңызды қадағалап жүрсе, көптеген ақпарат ала алады ғой. Ал мынау бет әрлеудегі ең бір қандай бір құпиясы бар, бір ерекше не нәрсеге мән беру керек? Бұл жерде құпия жаңағы өз жұмысыңды махаббатыңмен жұмыс істеу керексің. Әрбір ұстаған жаңағы кисточкаңды да дұрыстау керексің. Жасаған жұмысыңа 100% беріліп жасау керексің деп ойлаймын. Сосын жаңағы суретші болу керек. Суретті жақсы салатын, өнерге жақын қыздарымыз, сіңілдеріміз, әпкелеріміз визажды тез үйреніп алады. Ал енді косметиканың сапалы болуы өте маңызды ғой. Сіз қай косметика түрлерін? Мен екі түрлі косметикам бар. Қарапайым халық кеп боянатын болса, бағасы арзанырақ. Ал жоғары дәрежедегі косметикам ол уже әлемдік деңгейдегі косметикалар. Яғни косметиканың түріне де байланысты болады бағасы, иә? Иә, бәрі бағасы соған байланысты, басын көтермеймін. Біз қазір қоңыр түспен көзінің бәрін боядық, өйткені бұл қоңыр түс біздің қазақтың қыздарына көздерін ашып тұратын табиғи түстің біріне жатады. Мынау қазір татуаж сәнде емес деген пікірге қалай?
сіздің көзқарасыңыз? Менің ойымша мүлдем татуаж жасаудың керегі жоқ, егер де қасының формасы әдемі болса. Енді барлық қыздардың көзі мына бүгінгі біздің студиямыздың қонағындай әдемі бір бота үлкен ашық көз емес қой. Көздердің де түрлі әртүрлі формалары бар. Кішкене мына сықси көз дейміз ғой енді қазақша айтқанда. Сондай көзі бар жандарға көзін ашу мақсатында қандай кеңес бересіз? Олардың бояу тәсілі де бір ерекше болатын шығар. Иә, олардың бояу тәсілі жылтыр жаңағы тендер жағылмайды ондай көздерге. Неге жылтыр тендер жағылмайды? Көздері ісіп тұрған сияқты болып көрінеді. Яғни жылтыр ол көзге бір ісіп тұрған сияқты нәтиже береді. Көздері кішкентай қыздарға, көздері үлкен қыздардікіне барлық түстер жараса береді. Одан кейін қара түс жағу керек көздері кішкентай қыздарға. Сіз күндізгі макияж дедіңіз басында, бірақ жылтыр жағып жатсыз. Не себептен? Бұл жылтыр енді. Әлде бұл кешкі макияжға ауысып кетті ме? Жоқ, күндізгі макияждан кешкі макияжға ауысуға болады. Негізі жаңадан. Сіз шабыттанып ауысып жатсыз, иә? Америкадан алып келген жаңа тендерім бар еді. Бұл жаңағы көздің астына түспейтін. Өзінің жаңағы макияжын одан ары әдемі қып көрсетеді, соны қош жіберейін деп отырмын. Яғни бұны шабыт дейді құрметті көрермен. Өнер адамына тән бұл қасиет. Біздің Санди әдемі күндізгі макияжды бастады, бірақ осындай жылтыр жағуменен бұны кешкі макияждың да бір үлгісін көрсетіп жатыр, өте әдемі. Жаңа бірдеңе септіңіз, ол не нәрсе? Ол макияжымызды 24 сағат өз қалпында ұстап тұратын фиксатор. Ол фиксатор деп аталады, фиксатор деп аталынады. Оны пайдаланбаса да болады, иә? Пайдаланбаса да болады. Негізі бұл әрлеушілерге жақсы. Өйткені келесі жолы тағы да келеді. Өйткені тойда билейді, секіреді, қонаққа барады, беті терлемейді. Ұзақ уақыт макияждың қалыпты өзін ұстап тұруына ықпал. Иә, біз болдық. Кәнекей, мінекей болдық дейді құрметті көрермендер. Жылдам өте тез аз уақыттың ішінде осындай әп-әдемі қылып бояп шықтыңыз. Енді бұл да болса нағыз кәсіби маманның қолыңыз әптен жаттыққан, мұның бірден бір көрінісі. Сондай-ақ, Санди, қараңыз, сіздің шәкірттеріңіз болсын, өзіңіздің тәсіліңізбен бояған визажистерге мынандай көрермен тарапынан, халық тарапынан сындар да айтылып жатады. Әншілер бір-біріне ұқсап, бірдей қып қояйды, Санди дейді. Бір-біріне ұқсап кетеді, түрлерін ұқсатып жібереді. Осы керек емес, әр адам өзінше бір, өзінің бір әдемілігімен шығу керек, неге өйтіп жасайды деген да сындар айтылып жатады. Бұған не дейсіз? Оған енді халық өсіретінде бізді халық, сынды дұрыс қабылдау керек деп ойлаймын. Енді жаңағы мен жаққан жылтыр тенді бір әншіге жақсақ, екіншісі кеп маған да жақып бер. Қалай жақпайсың дейсің ғой? Үшіншісі кеп мен де сұлу болғым келеді деп айтқаннан кейін, енді бір адам бояғаннан кейін техникасы бір болады. Енді ерекшеленуге тырысамыз, бірақ солай болып біздің қазақтың қара домалақ қыздары, әншілері бір-біріне ұқсағандықтан арасында ұқсастық болады кейбір әншілерде. Сол себептен мен кінәлі емеспін оған дейсіз. Жақсы, қазақтың сіздей білікті кәсіпкер мықты қыздары жасасын дейміз. Көп-көп рахмет. Атақты Пикассо әлемдегі ең парасатты әйел деп баға берген Коко Шанельдің сөзімен қорытындылағым келіп тұр. Әрбір әйел сұлу болып туылмайды, бірақ әйел 30 жасқа келгенше сұлу болмаса, онда ол жай ғана ақымақ. Ендеше құрметті қыз-келіншектер, әдемі болу өз қолдарыңызда. Күтініңіздер, ерінбеңіздер.